Ассалаумағалейкум, сәлем баршаңызға! Қызылша шырынының пайдасы. Қызылша шырыны бауыр, бүйрек, өт қабы, қуық және лимфа жүйесіне байланысты ауруларды емдеу және алдын алу үшін қолданылады. Қызылша шырынын ішу қанды тазартуға көмектеседі. Жаңа сығылған шырынның құрамында темір көп. Бұл элемент толық гемопоэз, анемияның алдын алу, қандағы глюкоза деңгейін жоғарылату, артериялық қысымды қалыпқа келтіру үшін қажет. Қызылша шырынының терінің күйіне пайдалы әсері де белгілі. Оның көмегімен бет терісі жақсарып, рельеф тегістеледі. Қызылша шырыны иммундық жүйеге пайдалы әсер етеді және аурудан кейін денені тезірек қалпына келтіруге көмектеседі. Қызылша шырыны құрамындағы нитраттардың арқасында ол жүрек патологиясы бар адамдар үшін өте пайдалы. Қызылшаны жаңадан қабылдағанда серотонин түзіледі. Ол адамның психоэмоционалдық ортасына оң әсер етеді және ұйқысыздықтан арылуға көмектеседі. Егер де менің видеом сіздерге ұнаса, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңырауша белгісін басып, «Поделиться» батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға рахмет. Сіздермен болған мен, Гүлназ.